Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Беларусь президент Александр Лукашенкомен алғаш рет келіссөз жүргізеді. Екі ел басшылары күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқылайды. Өзара алыс-беріс, барыс-келістен бөлек одақтастық аясын кеңейту жолдарын айқындайды. Қазір әріптесім Рауан Мыңбаев бізбен тікелей байланыста. Рауан, қайырлы таң. Сонымен Ақордадағы ахуалды өзіңнен білсек дейміз, эфирдесіз. Жансай, қайырлы таң. Ақордада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Беларусь президенті Александр Лукашенконың келіссөздеріне дайындық қызу жүріп жатыр. Президент әкімшілігінің және сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері осы кездесудің барынша жоғары деңгейде өтуі үшін бар жағдай жасауда. Бұл кездесулерде, әдетте осында кездесулерде әрбір жайтқа баса көңіл бөлінеді. Дәл қазір өздеріңіз байқап тұрғандай, құрмет қарауылының сарбаздары Ақорданың ішінде де, сыртында да сап түзеп тұр. Сәлден кейін дәл осы жерде екі елдің президенттері кездеседі. Содан кейін ресми делегация өкілдерімен де танысу басталады. Одан кейін екі елдің әнұрандары шырқалады. Яғни құрмет қарауылының сарбаздары мәртебелі мейманға жоғары деңгейде құрмет көрсетеді. Бұл шараның жоғары деңгейде өтуі келіссөздерінде соншалықты нәтижелі болуына өз септігін тигізері сөзсіз. Жалпы еліміз Беларусь президенті Александр Лукашенконың дәл осы жолғы сапарына баса көңіл бөлініп отыр. Оны кеше елордада өткен және бүгін өтетін шаралардың барысынан анық байқауға болады. Екі елдің өзара қарым-қатынас жөнінде айтар болсақ, арадағы сауда айналымы бір жылда 800 миллион доллардан асады. Биыл жыл басынан берген көрсеткіш әзірге 500 миллион доллардың шамасында. Енді осы көрсеткішті қай деңгейге дейін жеткізу керек, қаншалықты артады, бүгін президенттердің кездесуінде барлығы дерлік мәлім болады. Жалпы екі елдің қарым-қатынасы стратегиялық сипатта өрбіп жатыр. Дипломатиялық байланыс 1992 жылы орнат десек, тарихи тамырластық, мәдени байланыс одан әрі де жатыр. Сондықтан екі елдің байланысында қаншалықты маңызды бағытта өрбейтіні алдағы сағаттарда белгілі болады. Келіссөздердің басталуына бірнеше сағат бар. Біз Ақордада бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері осы шараның басқасында президенттердің кездесуін күтіп, мәлімдемелерін асыға тосып отырмыз. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Олай болса, алдағы жаңалықтар топтамасында өзіңізден толығырақ ақпарат күтетін боламыз. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесіміз Рауан Мыңбаев.